Арнамызға енді қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Бұл таң студия бағдарламасы және бүгінгі қонағымыз күйші, қобызшы Мақпал Манасбаева. Мақпал ханым, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдіңіз, Мақпал. Енді қазақтың қобызын танытып жүрген қыздардың бірісіз. Жақында жаңа бейнебаян жарыққа шықты. Сол жайында айта кетсеңіз, қалай түсірілді және де не үшін Дай Дидау әнін таңдадыңыз? Негізі бұл бейнебаян түсіру бір жылдай жоспар құрдым. Былтырғы наурыз айынан бастап күйлерді ойнап инстаграмға сала бастадым. Сөйтіп көп деген шетелдік азаматтар қызыға бастады. Сөйтіп мен онлайн сабақ бере бастадым қобыздан шетелдік азаматтарға. Сөйтіп келе өзімді ары қарай дамыту үшін осы бейнебаян түсірдім. Бейнебаянның мақсаты қазақтың жері мен табиғатын көрсету, оны қобыз аспабымен әсемдеу. Сондай мақсатпен түсірілді, және ол Іленің бойында сосын көшпенді қалашығымен қоса әдемлеп түсірілген бейнебаян болатын. Тамаша, керемет. Мақпал, енді қобызбен күй орындау қиын емес пе? Жалпы репертуарыңызда қанша күй бар? Қобызда домбыра сияқты күй көп емес, бірақ та барлық күйлерді қамтығанмын. Және де қобызды ойнау негізі мықты есту қабілеті болса, адам алып кетеді. Сосын еңбек керек. Мақпал, енді сіз сонымен қатар ұстазсыз, иә? Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балалар мектебінде, мектеп-интернатында қобыздан сабақ. Жалпы балаларды оқытуда балалардың қобызға деген қызығушылығы қандай? Балаларды енді көбінде біз қобыз, домбыра аспаптарына ауылдан іздеп алдырамыз. Себебі олардың көз қарасы, аспапқа деген ойлары бөлек болады қаладан қарағанда. Қаланың балаларында көбінде қиынырақ қабылдау. Мінекей, неге, неліктен олай екен? Сіз қалай ойлайсыз, неліктен олай? Себебі даланы көріп, ауылды көріп өскен баланың ой өрісі басқаша болады көбінде. Баланы ауылға жіберу керек десең шын, иә? Иә. Мүмкіндік болса, иә, сол. Енді Мақпал, айта қойыңызшы, жалпы жоспарыңыз, алдағы жоспарыңыз қандай? Және қандай күйлерді, қандай музыканы аспаппен қобызбен, қобызға бейімдеу ойыңызда бар? Көбінде маған шетелдік азаматтар өздерінің музыкаларын ойнағылары келетті. Сол енді келесі ойында тек қазақтың музыкасын емес, шетелдердің музыкаларын, заманауи музыкаларын, бірақ Қазақстанның қалаларымен табиғаттарын үлестіріп жасап. Күшті, керемет ойыңыз. Енді тағы да мен ұстаздыққа оралым деп отыр. Жалпы баланы қалай таңдайсыздар қобызға? Мысалы, кәдімгідей емтиханнан өтеді, олар кім көрінген өте бермейді. Қалай таңдайсыздар? Баланы біз бірінші сыныптан алмаймыз қобыз аспабына, себебі ол қиын болады. Баланы біз үшінші және төртінші сыныптардан аламыз, себебі ол өзі күрделі және мұңды аспап қой. Сондықтан балаға кішкене ой өрісі жетілген уақытында сол үшінші, төртінші сыныптардан қабылдаймыз. Түсінікті, біле жүреміз. Иә, Мақпал, қобыз алып келіпсіз. Әрине, біз келген қонақтан қонаққа дейін сұраймыз әрдайым. Сізден бір жақсы күй болса. Күй болса. Иә, мен сіздерге Көзімбет деген бақсының күйін тартып берейін. Мақпал, сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы осы қобызды меңгерген адамның бойында қандай пайдалы қасиеттер болады? Мысалы, төзімділік дей ма? Балаға мысалы? Балаға кішкентай кезінен бастап ойнағаннан кейін тұрақтылық болу керек. Бала тұрақтылыққа үйренеді, иә? Еңбектікке тұрақтылыққа үйрену керек.
Мына қобызыңыз да ерекше екен. Бұндай қобыз бірінші рет көріп тұрмын жалпы. Бұл қалай қазіргі заманға сәйкес? Жоқ, қазіргі заман емес. Керісінше, ескі көне. Көне. Себебі бұл Ықылас атындағы музыкалық музейдегі ескі қобыздардың үлгісімен жасалынған қобыз. Тамаша, керемет. Дауысы да өте ерекше екен. Рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Сізді болашақта бір заманауи әнді қобызға икем деп салғаныңызды күтеміз, себебі жастар деген солай тез қабылдайды ғой қобызды, басқа да аспаптар. Және жаңа бейнебаяндар күтеміз. Рахмет. Жақсы, жақсы. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Күніңіз сәтті.